Талдықорғандағы нөмірі 18404 әскери бөлімі бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері үшін пресс-тур ұйымдастырды. Журналистер бір сәтке мамандықтарын өзгертіп, әскери өмірдің қызығы мен қиыншылығын бастан өткерді. Тіпті Калашников автоматымен мергендіктерін сынады. Ал десанттар қонақтарға тактикалық және физикалық дайындықтарын көрсетті. Айта кетейік, биыл Талдықорған гарнизонындағы десанттық шабуылдаушы батальон құрамына еліміздің 11 аймағынан 200-дей жас жігіт келіп қосылды. Олар бүгінде парашютпен жұмыс істеудің қыр-сырын үйренуде. Әзірге мұның барлығы теориялық сабақ ретінде өтіп жатыр. Дей тұрғанмен зеңгір көкте қалықтап, нағыз десант ретінде парашютпен секіретін ең әсерлі күндер алыс емес.